Олы Жібек жолы бойындағы ірі орталықтардың бірі, ғұлама-ғалым Әбу Насыр әл-Фарабидің отаны отырар. Шахар ертеден ақ металл өңдеу ерекшелігімен, өзгеше әдіспен жасалған жер өңдейтін құралдарымен әйгілі. Соқа, орақпен, кетпен сынды саймандардың арқасында отырар өлкесі өз заманында тіпті оазиске айналды. Жүздеген гектар жүзімдіктер, алуан түрлі жеміс ағаштары, жайқалған бидайы мен тарысы, түлейірер қауыны мен қарбызы отырардың даңқын онан әрі асқақтатты. Алайда бүгінде мұна сізбен біздің ғасырда, осына отырар даласынан бұрынғы даңғаз-даңқ байқалмайды. Аймақта өндіріс кенжелеп, шойын жолдың әлеуеті мүлде пайдаланылмай жатыр. Әрі теңдессіз, тарихи нысандарға тиісті көңіл бөлінбей, инвестиция тарту жұмыстарында кері кетушілік байқалады. Өзгеріс керек, ол айқын. Сондықтан ауданда бірінші болып басшы ауысыпты. Ауыл шаруашының негізгі капиталына биыл 8-4 миллиард теңге инвестиция тарту жоспарланған. Қазіргенде бұл 930 миллион теңге ғана тартылып отыр. Бұл деген сөз ауданда мүлдем жұмыс жоқ. Немесе аудан әкімі мына жер жергілікті кәсіпкерлермен, жергілікті тұрғындармен жұмыс жүргізілмеген деп есебі. Тамақ өндіретін негізгі капиталына 449 миллион теңге инвестиция тарту жоспарланған. Бүгінгі күнге нақты 600 мың теңге ғана тартылып отыр. Құрылыс жұмыстарының көлемі 6 айдың қорытындысымен 2 миллиард теңгені құрап, жоспар 5 миллиард теңгеге кем орындалып отыр. Негізгі капиталға тартылған инвестиция көлемі 6 айда 6 миллиард теңгеден асып, жоспар 12 миллиард теңгеге кем орындалып отыр. Көріп отырсыздар ғой, бұлай кете берсек, ертеңгі күніміз ешқандай да дамы болмайды, басқа болмайды. Мынау аудан әкім алдыңғысын кеткен себебі де сол негізгі. Қанша рет уәде берді, берді, бірақ дегенмен де қолынан дым келмеді. Сол себептен ондайлар уақыт өте көреміз. Егерде ондай көрсеткіш бере алмаса, ондай аудан әкімдері ауысады. Ескере кету керек, билік пен бұқараның бұл ашық жүздесуіне жиналған жұрттың қарасы қалың. Тіпті сыртта кіре алмай сабылған жұрттың біразын байқадық. Облыс әкімі осы тұста жауаптыларға жолды бөгемей, жүздесіп сауалымды қоям деген жұртты залға кіргізуді тапсырды. Есепті кездесуді ең бірінші регламентке сай аймақ басшысы Дархан Сатыбалды облыс деңгейінде атқарылып жатқан жұмыстарды шолып өтті. Остан соң ауданға жаңа тағайындалған әкім Қайрат Жолдыбай жартыжылдықтың жетістіктері мен кемшін кеткен тұстары туралы баяндады. Жалпы ауыл шаруашылығының жалпы өнім көлемі жылдық жоспар 44.9 миллиард жоспарланған. 6 айдың қорытындысы бойынша 6.5 миллиард, жаңағы Дархан ағай айтқандай 6.5 миллиард, нақты көлем индексі 95.1%. Былтырғы жылы осы кезеңмен салыстырғанда 7.5%-ға кеміп отыр. Бұл негізінен жылдың басында мал басын бірдейлендіру кезінде статистикалық есепті тапсыруда бір қатар кемшіліктер кеткен. Мысалға айтатын болсақ, мүйізді қарынбалмасы 78.712 басты құрап, жыл басынан бері осы жарты жылда 3.2%-ға кеміп. Уақым ал 9.491 мыңды құрап, осы 6 айдың былтырғы жылы салыстырған кезеңмен 11.8%-ға кеміген. Қазір кезде бұл таңда кемшіліктің бәрін ретке келтіріп, қайта статистикалық есептің бәрі тапсырылып, жалпы 9 айдың қорытындысымен, жылдың қорытындысымен жоспарланған ауыл шаруашылығының өндірілген өнім көлемін өз деңгейінде орындап шығамыз деген біздің сеніміміз бар. Баяндаманың аяқталуы сол-ақ екен, өңір басшысына сауал жолдаймын деушілерден ұзын сонар кезек түзілді. Кеудесінде отыржанған әр азаматтың айтары көп. Басым көпшілігі тұралап тұрған жұмыстар мен инфрақұрылымдық мәселелерге тоқталды. Ал кей азаматтар мақты егіп жерімізді жарамсыз етіп тастайды деп қытайлық инвесторларға қатысты күдігін жеткізді. Мысалы ертең мақта егетін болса, мал қайға барады? Ол қандай? Бізге мысалға осы жерде шаруалар отыр қазір. Сол қытайлар мысалы келіп мақта ексін ба, мысалға айтыңыздаршы, ексін ба, екпесін ба? Ол жерде ол егерде ол егетін болса, біз малды қайға жер бұл халық? Манипулировать етпеңіз мынау қытайлар деп. Ол жерде біріншіден қытайлар екпейді. Қытайлардың технологиясын алып келеміз. Қытай инвесторлар бізге түсінді. Ол ақша төлейді. Егетін біздің өзіміздің СПК мен сол жерде қазақтың несі компаниясы. Сіздер шатастырмаңыздар оны. Бізге солай түсінді. Ол ақша береді бізге. Міне, бір каналды істей алмай отырмыз. Көріп отырсыздар ғой мына жерде міне. Қазір сұрақ қойды ғой. Мен сізге айтам, бұндай тірлікпен біз тағы да 20 жыл бұл каналды істей алмаймыз. Ол каналға бізде бір міне бағана мен баяндамамда айтып өттім ғой. Бір көрсеткіш дұрыс емес отырар ауданында. Мен мына жерде вертолетпен өттім. Суармалы су келіп тұрған жерде де суғарылып жатқан жоқ.
ескі жоңышқа егіп қойған бітті, онда неғымайды. Ал енді мынандай келген кезде, инвестор келген кезде жоқ десер. Пожалуйста, сіздер маған келіңіз инвестор болсаңыз, мен сізді қабылдаймын да, мен сізге тауып беремін жерді да. Бұл тек қана бұл жерде емес, бүкіл Түркістан облысы бойынша, егер де жері болып, мал тіркелмеген, немесе суармалы жер болып, өсімдік екпейтін болса, оны толығымен біз қайтарып, соны аукцион қоямыз да, кейін неге береміз? Или инвестор шақырып, инвесторға береміз. Басқа бізде бұл жеріміз өспейді, халқымыз өсіп жатыр, жұмыс беру керекпіз. Осы мәселені де сіз енді біз жүгіре алмаймыз аға. Сізге өтініш, мына біздің ауданымыз жақсы адамдардың қолына тисе екен. Мен сіздердің алдарыңызда да, Алланың алдында да жауап беремін осы нелер үшін. Мен сіздерді, осы дәл сізді мысал үшін, сол жерге апарып, басын апарып көрсетейік. Қытайға қандай технология? Ол, между прочим, Қытайдың технологиясы емес, ол Американың технологиясы. Олар Америкадан алған технологияны енгізіп отыр бізде. Ол ұлты Қытай болған кейін ғана сіздер сөйтіп айтып отырсыздар. Сосын ол жерде инженер, технологтар бізде жоқ. Біз соларды шақырамыз, үйрену керекпіз. Бізде екінші мәселе келешекте олар бағанағы Жетісай, Мақтарал сол жерге бағана шетінде технологиясында енгізіп, бағанағыда 50-70 центнер алса, ертеңгі күні біздің сол фермерлеріміз 500 мың халық тұрады. Мына мен мақтамды сатып бер деп келіп отырмайды. Бізде сол 100 жыл алдын бастаған мынандай арықты ағызып қойып суды, қазір онда суда жетпей қалады. Бұл жерде тамшылатып суғару болған кейін кеше Жетісайға Мақтаралға барған 8 есе үнемделіп отыр. Су солай ма? 8 есе су үнемделіп отыр. 8 есе. Олай кім жасайды? Осыға дейін жасамадық па онда жасайтын болсақ? Мен 2 жылдан бері іздеп жүрмін осы мақтан шаруасын шешуге. Қазір бізде барлық бұдан алдын шешімдері мақтаны тоқтату керек, жою керек дейді. Хорошо, қауындарымыз екті, қауындарымыз не істеп жатыр мысалы? Далада қалып отыр. Өткізетін жері жоқ, баға түсіп кетті. Капуста ектік бәріміз оның мақтаның орнына. Капустамыз да түсіп кетіп жатыр. 25 теңге, 20 теңге болып кетті қазір. Білесіздер ме? Ал оларды қалай біз көтереміз? Сіздер өздеріңіз ойланыңыздаршы, бізде халық өсіп жатыр. Оны немен біз береміз? Ал жастарымыз, білімді жастарымыз, бізде шетелге кетіп жатыр. Ол біздің жерімізге де қарап отқан жоқ. Міне 5 жылда 484 мың халық біздің облыстан көшіп кеткен екен. Оның 56% жастар. Жастармен сұхбаттассақ, не үшін кештесек, бізде ауылдан басқа ештеме жоқ қой, біз анау Астана, Алматы, Шымкентке кетеміз дейді. Сол жаққа барып оқуға түскендер де қайтып келмей жатыр бізге. Ал біз мына жерде жұмыс бере алмасақ, бағанағыдай жер деп отырмыз. Ал иә, дұрыс айтасыз, жерге біз талап қою керек, экология басқа жағынан тура болсын деп. Ал басқа инвесторлар келіп отырса, біз оған кедергі жасамау керек. Басқа амал жоқ. Енді ең үлкен мақсатым өзіміздің тұрғындарды үйрету. Егер де өзіміздің тұрғындар өздері істеп, арғай дөңгелет алып кететін болса, одан артық ешінсіз жоқ. Өте орынды. Міне, кім біледі, осы жер депутаттар да барлығы біледі. Мен бірнеше кәсіпкерлерді алып бардым сол жаққа. Мынаны аш, мен саған кредитін көмектесемін, ананы көмектесемін, бәрі қорқып отыр. Өйткені кәсіп жоқ. Оны былай бұрыннан істемегеннен кейін біздің мақта егіп жатқанымыз қанша жыл болды Түркістан облысында, айтыңыздаршы? 100 жыл болған шығар, иә? 100 жыл болды. Бір фабрикамыз жоқ па? Білесіздер ме? Бір 100 жылда бір фабриканы соғамады. Енді біз соны үйрену керекпіз де, қорқпау керекпіз. Үйреніп бастағаннан кейін ары қарай ертеңгі ешқайда ешкім әкетпейді. Бізде де басымыз екеу емес, бізде де ана қорғау орын бар, жоғарыда басшыларымыз бар. Бір жерде қисық кетсек, басымыз шауып кетеді мына жерден. Сіздерден бұрын сөйлеймін дегенше біз жоқты жібереді. Бірақ кеп егін егіп, жерді жарамсыз етіп кеткеніне біздің дәлеліміз де бар. Олар мысалы Байырқұмда, Аққалада екті. Қазір мына Мирныйға егіп жатыр да, біз жердің экспертизасын алып, Алматы қаласына барып зерттеп, ол жердің қайтып пайдалануға жарамсыз етіп тастағандарын біз дәлеліміз бар. Мынау ол жерде бірінші кезекте біз де талап қойып отырмыз ғой, инвесторсың ба, біздің экологиялық бәрі талапқа сай болу керек деп. Біріншіден удобрение заводын ашады. Ол удобрение завод біздің шикізаттан ғана шығады. Ол сертификациядан өтеді, лабораториядан өтеді, сол удобренияны ғана қолданады. Ешқандай өздеріңкін әкеп бізде тіркелмеген жасалмайды. Ол келісім шартта да сол осы біздің ісінгін біздің неге келетін сәйкес келетінін ғана жасаймыз. Бітті. Мынау газ мәселесі қашан баяғы барады? Қашан мына сметалық құжаттар толық дайындалды ма? Мекендердің жобалық сметалық құжаттамасы толығымен әзірленіп бітті дейді. Енді кезекте соған жеткізетін трубасы бар ғой. Соны сол құбырдың жобасы әзірленіп отыр. Ол бөлек әзірленеді де. Ал кейбір жерлерде біз сондай жағдай болған, елді мекендерге газ кіргізіп аламыз да, а бірақ оған жеткізетін құбыры жоқ, сосын оның жобасы да болмай қалған.
Азы сондайлардың бәрі кемсіктерін бәрін турлап сөйтіп отырмыз. Қазір сіздерде де сондай болмай қалу үшін біз анау құбырмен бірге тапсырамыз да, екеуін бірге қаржыландырамыз. Екеуі бірде біту керек, сонда ғана бір дұрыс іс болады. Отырар қазақ өркениетінің алтын діңгегі, ежелден теңдік пен әділдікке, тыныштық пен рухани бірлікке үндейтін ынтымақ ұялаған жер. Сондықтан Қызылқұмның қойнындағы халықтың көкейдегіні бұқпасыз жеткізуі, елім деп еміреніп, мәселен ашық айтып, мәмледен қашпайтын асыл қасиеті құрметке лайық. Жалпы жұртшылықпен жүздесуден соң аймақ басшысына сауалдар легі мәдениет үйінің дәлізінде жалғасты. Әртүрлі ақпарат агенттіктерінің өкілдері мен блогерлер үсті-үстіне қоғамды алаңдатқан түйткілді мәселелер жайын сұрап жатты. Білім саласындағы мұхтар, бұл туралы не айтасыз? Бұл туралы өкінішті деймін. Не деймін? Мен келген кезден бастап, мен өзім бастап айтып отырмын бұны. Келген кезде бізде білім саласында үлкен қаржы кредиторлық қарыз болды. Мен қараймын, бұл неден болды? Бұлай мүмкін емес. Сөйтіп маған анау балабақшаның иелері, тағы басқалар әкімшілікке келді. Сосын енді проблем бар жер, терең зерттеу керек қой. Терең зерттеп қарасақ, анықтағанымыз кейбір жерлерде балабақша да жоқ, қаржы төленіп отыр. Кейбір жерлерде бір адреске екі балабақша тіркеліп алған, біреулерінде 100 балабақша орынға деп рұқсатын алмаған, фактически өрге барып отқан 10 бала. Сондай-сондай анықтап, бәрін тоқтатып, қазір міне соның процесін, соның неге отыр. Қазір бізде балабақшадан бастап, мектептен кейін колледжге полный қазір енді кезекте мен тапсырма беріп отырмын. Ыстық тамақпен 1-4 сыныптағы балаларды қамтамасыз етеміз. 100% солар цифрландыру. Әрбір бала келген кезде салауға бағана түседі, мынау бала тамақтанды, сосын соған ғана ақша береміз. Бағанағыда артық ақша төлеудің бәрін тоқтатып отырмыз. Соның есебінен қазір міне көріп отырсыздар, Жетісайда, Мақтааралда, Шардарада, Келесте, Сарыағашта көп жерде осы білім саласындағы нелердің бәрін анықтаймыз. Оған ұзақ процесс керек, ұзақ уақыт керек. Оны тексеріс кіргіземіз, оны анықтаймыз, сосын оны тергеу жүргізіледі, тергеу жүргізіп бәрін дәлелдегеннен кейін жариялайды. Бір сұрақ қойып кетейінші, инвесторға байланысты. Жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, Қытай инвесторлары келеді, бірақ олар тек ақша салады, біздің өзіміздің қазақтар заводты басқарады. Былай ғой, бізде қазір Мақтаарал, Шардара нелерді алатын болсаңыз, бағана хлоп заводтар бар, хлоп заводтар ақшамен қаржыландырады да фермерлер. Фермерлер мақтасын өсіреді де соған сатады. Тура сол не механизм. Бұл жерде де бағанағы СПК қазақ бір компаниямен жермен кіреді, қазақ компанияның міндеті инвестор тарту. Бірақ инвестормен бірге технологияны алып келу керек. Технологияны алып келгеннен кейін біз өнімділігін арттырамыз, басқа не қыламыз. Сосын бірақ оның міндеті шығарған мақтан тек инвесторға ғана сатады. Ауыл өз кезегінде біз оларға міндеттеме қойдық, бағанағы заводын қой, басқасы қой, осы жерде өнде, ертең ана жаққа алып кетіп қалма деп. Біздегілер де үйренсін деп отырмыз. Сондай механизммен біз іске асырып отырмыз. Ол бірінші кезек қой, бірінші кезекте оны қойғаннан кейін біз екінші кезекте бағанағы 500 мың халық жылдан маған келеді, өздеріңіз де көріп отырсыздар, мақтанмен төмен боп кетті, мақтанды өткізіп бер дейді. Ендігіде біз оны су үнемдеу технологиясымен оның удобрениесін дұрыс қолдану. Қазір бізде удобрениені қалай не қылады? Мына селитраны арқа шашады да сөйтіп суды ағызады. Ал оны судың 40% неге кетеді? Тиімсіз қолданып кетеді. Ал мына жерде мен болған кейін тамшылатып суғару болған кейін соның ішімен удобрение келеді, тамырына барады аңғайсын. Содан сорты жақсы, сосын әрбір ауруларға не болады? Төзімді болады. Сосын оның өнімділігінде жоғары болады. Тарқамызда ендіше бізде екінші этап мына жерден кейін екінші этап бізде бағана Мақтаарал, Жетісай солардың да осы технологияны енгізіп сол жердегі шаруаларға көрсетеміз, шаруаларға біз береміз да бағана субсидия беріп жатырмыз ғой 80%. Сол шаруаларға төлейміз де шаруалар бізде екі завод қойдық тамшылатып шығару. Соларға ақшасын аударады да бағанағы тамшылатып шығарумен және де өнімнің жоғарылатсақ 3 есе өсетін болса ертең бір де шаруа мына жерге Осыдан соң Дархан Сатыбалды облыс тұрғындарын жеке қабылдады. Облыстық Отырар музейінің ғимаратында өткен кездесуге тек отырарлық ағайын ғана емес көршілес аудандардан тіпті Түркістаннан арнайы келгендер болды. Мәселелердің көбі ауыл шаруашылығы, кәсіпкерлік пен әлеуметтік салаға қатысты. Қабылдауға сондай-ақ құқық қорғау органдары мен жауапты басқарма басшылары да қатысып, тұрғындар мәселесінің оңтайлы шешу жолдарын қарастырды. Отырар ауданына арнайы ат басын бұрғанда облыс әкімі Шәуілдірдегі құрылысы жүріп жатқаны шайлы мектепке соқпай кетпеді. Мұнда мердігерлермен жүздесіп жұмысты сапалы атқару қажет екенін айтты. Әрі құрылыста қандай да бір мәселе болса жасырмай айтып, дер кезінде шешу керектігін жауаптыларға ескертті.
Осыдан кейін аймақ басшысы Молекеш Ойманов ауылындағы 400 орындық мәдениет үйінің құрылысын көріп мамандармен кездесті. Аталған нысанның құрылысы 2023 жылы басталған, қазіргі таңда құрылыс жұмыстары аяқталуға жақын. Осы Шойманов ауылында салынып жатыр. 23-тің тамыз айында ұтып алғанбыз. Осы 24-тің тамыз айында тапсырамыз алғанса. Енді бұл жерде 496 миллионға тендер ұтылып алған. Оның 150 миллиондай игерілді. Енді қалған мәселе осы. Ақша аударылса, қалғанын бітіреміз ала аласа. Жауаптылардың айтуынша, қазір Отырар ауданындағы Көксарай ауылында 200 орындық мәдениет үйінің жобалық сметалық құжаттамасы әзірленіп жатыр. Оған қоса Жаңашілік ауылынан 150 орындық мәдениет үйінің жобалық сметалық құжаттамасын дайындалып, 2025 жылға ұсыну жоспарланып отыр. Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалдының Отырар ауданына сапары осылай қорытындыланды. Келесі жүздесу Ордалы Ордабасы ауданында жалғасады.